Так, оқушы қайда? Оқушы қайда? Қайда оқушы? Келем, келем деген. Раздевалкаға барып көрейінші, осында ма? Қайда ана? Сабаққа кел. Раздевалкаға барып келемін. Кім? Тарсын. Оқушы келді ғой. Че там не? Давай бол тез сабақ кешігіп қала жаздадың ғой сен. Тоқта. Так. Одеваться етіп отырмын. Тез бол. Ұрам. Бол тез. Жүр артынан. Сабақ оқимыз бүгінгі тақырыпты. Жүр болсайшы, болсайшы. Сабақтан кешігіп. Жүр каталогтан ал сөмкеңді. Ал сөмкеңді, бол тез. Тез болсайшы. Бір сағат жүреді осы. Қазір мамаң шақыртам, бол тез, жүр. Сен не ұрасың, не? Отыр партаға. Кітап, дәптерлеріңді аш, бол. Математика өтеміз қазір. Кел тақтаға шық, шық тақтаға, бол тез. Неше? 9 көбейту, 9 неше? 9 көбейту 9. Жазамыз. Так. Так, так, так. Мынау бірнеше жасап жатыр. Қалай? Мынау бірнеше жасап жатыр. Все болды. Дұрыс болса. Так. Мынау не? 82. Етін таппасай. Мына саған көрсетейін. Сен ағайды ұрасың ба не? Ағайды ұрасың ба? Ай, ай. Тоқта, қазақ тілін өтеміз ғой. Давай айт. Отыр тез. Айтсайын. Так, мына алып керек болады өзіне. Так, бүгінгі тақырып. Ай, қарным ашып кетті. Бүгінгі тақырып. Бүгін біз жануарлар туралы өтетін боламыз. Және мәтін жазатын боламыз. Міне, неге мәтінді жаз. Жаз тез. Тоқта, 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 тоқта. Не? Мәтінді ойластыр, сосын барып нетесің, қалай еді? Жазасың. Тез, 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 тез. Сен жаз, жаз бұл, жаз. Мәтін. Жануарлар туралы бүгінгі тақырыптың тақырыбынан ұсынып тастайын. Жазып отырған бірнәрсе. Б деп бірнәрседен бастап отыр. Болсайшы, болсайшы. Мына терезеге не қарап тұрсың? Қазақша әрі жаққа не? Па. Па. Депасация. Са и. И. Не иттің. Итінің чего? Итінің? Не? Итінің. Мен саған көрсетемін. Ойнап істесем. Өлтіремін мен қазір, болсайшы. Не істейсіз? Не деп екен айтыр? Подписаться етіңіз. Молодец. Міне, міне, міне. Так, нас смерть. Бар, мамаңа WhatsApp'тан жіберем, математикадан 2 алғаныңды түсіндің бе? Түсіндің бе? Қоры бар. Қоры бар. Е, киіміңді кисей. Ей, костюм кіріп алып бар, ей, киіміңді ки. Мынау кімнің бала? Мамаңа барып айтамын қазір. Қазір. Мынау не? Жарайды. Ай, е, сен мұғалімді ұруға қалай дәтің барады, е? Сен не, мұғалімді ұрасың ба, не, ей? Мұғалімді ұрып қоясың? Ұмытсаң. Ай, е, тоқта, е, мұғалімді ұрып. Мамаң қазір көріп қалса, бітті, өлтіреді. Мамаң юған, мамаң ана ішінде. Ненің? Мынаның ба? Иә. Ей, ей, өлтірме! Ей, ал. Ей, өлтірме, ей. Комиссионка көрсеме. Мында кішкене ойнапсың менімен. Ай, е, тоқта, е, мынаның ішінде. Не кодтар қолданасың, е, мынау не мынау, е? А, буа. А, а, а. Достар, осы видеоны келіп және де колокольчикті басыңыздар, подписаться етіңіздер, комментарий қалдырыңыздар. Сіздермен болған мен, Бекзат. Сау болыңыздар.